같은 사람은 이거 없었어. 잠깐만. Рауда вакцинаның екінші компонентін алып, дем жетпей құлаған азаматты дәрігерлер сотқа берді. Айтуларынша, ол жалған қойылым қойып, ақ халаттыларға күйе жаққан. Алайда оқиға орында болған куәгерлер онымен келіспейді. Бұл туралы толығырақ кешкі жаңалықтарда Динара Жоламанқызы баяндайды. Қайырлы күн, Атамекен бизнестің жаңалықтары қызметі өз жұмысын жалғастырады. Студияда Әлия Текенова алдымен аңдатпа. Қазақстанның сырттан алған қарызы 164 миллиард доллардан асты. Еліміз қайдан қан шақшалғанын алды айтамыз. Маңғыстауда ковидпен ауырғандар қайда барарын білмейді. Ауруханаларда орын жоқ. Денсаулық сақтау министрлігі Pfizer компаниясымен алдын ала келісім жасады. Қазақстандықтар күткен вакцина елге қашан жеткізіледі? Алматыға кіріп шығу қиындайды. Шаһардың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин жаңа қаулыға қол қойды. Өзгертілген құжат қашан күшіне енеді? Қазақстан мемлекеттік секторының сыртқы қарызы 36 миллиард доллардан асты. Ұлттық банктің ресми сайтындағы ақпаратқа сүйенсек, борыштың дені Ұлыбританияға тиесілі. Бұл елге берешегіміз 18,8 миллиард доллардан астам. Сондай-ақ Қазақстанның мемлекеттік секторы халықаралық ұйымдар алдында да қарыздар. 9 миллиард доллардың 5 миллиарды Қытайға, 1 миллиард долларға жуық Ресейге және 500 миллион ақшыға берешек. Ал Қазақстанның сырттан алған жалпы қарызы 164 миллиард доллардан асты. Қазір мемлекеттерді қойып, Қазақстан жекелеген халықаралық банктерден де қорықпай үстеме пайызбен ақша алуды әдетке айналдырған. Сонымен еліміз әлемнің қай қаржы ұйымынан қанша көлемде қарыз алды. Үкімет қарыз алу лимитін асырып жіберсе не болмақ? Бұл борышқа сіз бен біздің, яғни қарапайым халықтың қатысымыз қанша? Сұрақтардың жауабы Құралай пионердің материалында. Сіз білесіз бе, бәлкім сіздің жеке ішкі банктен алған несиеңіз жоқ шығар, бірақ халықаралық қаржы ұйымдарының алдында берешегіңіз бар. Түсіндіріп айтсақ, әңгіменің ауылы мынада. Ұлттық банктің таратқан дерегі бойынша 1 сәуірдегі жағдайға сәйкес Қазақстанның сырттан алған қайтарымды ақшасы 164 миллиард 113 миллион долларға жетіп тұр. Демек, бұл соманы 18 миллион 984 мың 800 адамға бөлсек, ұлттық статистика есебі бойынша қазіргі елдің халық саны дәл осыншаға жеткен. Онда әрбір Қазақстан азаматының басына шаққанда қарыз 8644 долларға теңеседі. Осы тұста 164 миллиард доллардан асқан қарызды Қазақстан қайдан және қашан алып жүр деген сауалға жауап іздеп көрсек. Бұл теңгеге шаққанда 70 триллион теңгеге жуық борыш. Оның 20 триллион теңгесі мемлекеттік болса, өзгесі жеке компаниялардың алғаны. 2019 жылмен салыстырғанда қарыз алу мөлшері 2%-ға өскен. Қазақстанға қарыз беруші елдер тізімінде Нидерланды көш басында. Ресми Амстердамға 44 миллиард доллар беруіміз керек. Одан кейін 23 миллиард доллар Ұлыбританияға, 12 миллиард доллар ақшқа, 11 миллиард доллар Францияға, 10 миллиард доллар Қытайға қайтаруымыз тиіс. Жалпы Қазақстанның 16 мемлекеттің алдында қарызы бар. 9 маусымда мәжіліске есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунова келіп, 2020 жылғы бюджетке жүргізген аудит қорытындысын таныстырғаны бар. Онда министрлер кабинеті жіберген біраз шикіліктің беті ашылды. Әсіресе үкімет сыртқы қарызды тегін беріліп жатқан бәліш сияқты ала берген. Нәтижесінде лимитті 2%-ға асырып жіберіпті. Государственный долг имеет тенденцию ежегодного роста. Мемлекеттік борыш жыл сайынғы өсу үрдісіне ие. Бұл ретте есеп комитеті соңғы жылдары айтқан тәуекелдер іске асырылуда. Қазір бұл 20,6 триллион теңге. Борыштың жалпы ішкі өнімге ара қатынасы 29,4%-ға жетті. Және жаңа бюджет саясаты тұжырымдамасында белгіленген шектеуден 27%-ға асты. Бас аудитор үкімет ұлттық қордан да оңды солды ақша алуын доғарсын деді. Себебі 2020 жылғы бюджеттің шығыстары 50%-ға трансферттен орындалыпты. Мұнайгаз секторынан да түскен қаржының біразы биыл қорға жіберілмеген. Мәселен, қарашығанақ пен солтүстік Каспий жобасынан түспей қалған ақша 660 миллиард теңгені құраған. Жергілікті атқарушы органдардың да борышы 5 есеге артып, 1,1 триллион теңге болып тұр. Енді қарыз алу тоқталмаса, онда үкімет бюджет бүйірін немен толықтырады деген сауал туады. Сұрақ тікелей қаржы министріне бағытталды, ал оның жауабы тым сұйық шықты.
Для этого нам необходимо будет... Ең алдымен көлеңкелі бизнестің деңгейін төмендету жоспарланған. Кедендік және салықтық процестерді цифрландыру жұмыстары жүргізілуде. Алдағы 2-3 жылдың ішінде өткізу бекеттерін толықтай модернизациядан өткіземіз. Бұл тауарларды дер кезінде бақылап отыруға ықпал етеді. Осылайша бюджет түсімдерін арттырамыз. Жалпы экономикалық процессте мемлекеттің сырттан қарыз алуы қалыпты процесс, бірақ алынған ақшаны тиімді пайдалана алған жағдайда ғана. Ал Қазақстанда керісінше қарыз алынғанымен оның кәдеге жаратылуы жоқтың қасы. Мәселен, 2017 жылы Білім министрлігі Дүниежүзілік банктен 67 миллион долларға қарыз алып, былтыр оның 49 миллионын кері қайтарғаны бар. Құралай Пионер, Виктор Джигерс, Атамекен бизнес арнасы. Я қарыздың жылап келіп, күліп келіп жылап қайтатына белгілі. Дәл осы тақырыпты скайп арқылы бізбен байланысқа шығып тұрған экономист Нұрлан Сакуловпен талқылаймыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Тілшіміз баяндап отырған мәселе өте өзекті. Жалпы осы сыртқы қарызды қандай жағдайда азайтуға болады? Енді қысқаша айтқанда өз жауабын екі түрге бөлер едім. Қазір уақытта не істеу керек және ұзақ мерзімде қандай шаралар қабылдау керек екенін. Енді кез келген білесіздер, ірі мемлекет несиені парламент мақұлдауы керек, енді өзі мақұлдайды. Мен ойымша осы жерде парламентке мықты аналитикалық база жетіспейді. Яғни депутаттарға экономикалық жағдай туралы көзқарастары мен түсініктерін дайындай алатын мамандар әлі немесе жеке... Сөзіңізді бөлейін, камераны кішкене жылжытасыз ба, экраннан нашарлау көрініп тұр? Иә, өте жақсы. Осындай мамандар керек парламентке. Не үшін керек? Егер мысалы депутаттардың көз алдында баламалы енді жеке пікірі мен ақпараты болса, және осы мәжілісмендерге енді қаржы министрлігі осы қорғай, осы сыртқы қаржын алу үшін қорғап келгенде өз осы дәлелдерге жүгіну оңайырақ болар депутаттарға өз жеке көзқарасын қарап. Сонымен қатар, енді соңында парламентте ел үшін жаңа несие алу қажеттілігін қабылдамауға барлық өкілеттері бар. Осы соңында осы не дәлдерді қарап келгенде. Ұзақ мерзімде енді бұл әрине бұл бизнеске кәсіпкерлерге қолайлы экономикалық жағдайлар жасау. Қараңыздар, міне 20-шы жылы ұлттық қордан бюджетке трансферт көлемі 40% құрады. Осы жылы 36% деп айтып жатыр. Егер бюджетіңіз, қарапайым тілмен айтқанда, егер бюджетіңіз 100 теңге болса, сіз 40 теңгеңізді әкешіңіз береді екен, оның үстіне таяғы қарыз алады екенсіз, яғни тапқан табынысыңыз күнделікті жетпейді, ал жасыңыз 30-тан асып барады. Сондықтан мемлекетке табысты ұлғайту керек, бірақ оның жолдары көп, ол үлкен енді жеке әңгіме жеке сұхбат. Соның ішінде біреуі ол цифрландыру шешімдері, яғни салық төлеуге қолайлы жағдайлар жасау, соның ішінде цифрландыру шешімдері арқылы. Тағы да айтатын мәселе бұл жергілікті органдар мен квазигоскомпаниялардың қарыздары, оның үлестері жоғары, шамамен жарты бөлігін құрайды. Енді мемлекет акимат немесе квазикомпаниялар қарыз алса, АБР, Дүниежүзілік банкінен, алдымен оған гарантия береді. Ал егер олар қайтарылмай жатса, бұл қарыз мемлекеттің мойнына ілінеді. Сондықтан өткен аптада білесіздер, президент кеңейтілген отырыста бұл мәселені атап айтты, ескертіп айтты. Рахмет, енді осы жерде мынадай бір сұрақ туындайды. Жалпы әлемдік тәжірибеде сырттан қарыз алу деген қалыпты процесс. Мысалы Американың өзінде қазір қарыз жаңағы өте көп деген мәселелер айтылып жатыр. Экономистер дауласып, бұл дұрыс бұрыс деп жатыр. Енді ол жақта экономика дамыған, ал бізде жағдай мәз емес. Осы жағдай, осы жаңағы сыртқы лимиттің өзінің салдарынан біз 2% асырып жіберіппіз. Бұдан төнетін қауіп қандай? Қысқаша айтқанда бұл барлығы қанша алсаңыз да аз болсын, көп болсын, екесе көп болсын, бұл табысқа байланысты. Егер табысын аз болса, әрине бұл қауіпті. Енді мемлекеттік деңгейде алатын болса, табысқа байланысты. Егер жаңа айттым ғой, 40%-ыңыз неден ұлттық қордан алатын болса, және соның үстіне тағы қарыз алатын болса, бұл демек әрине табысымыз аз. Сондықтан біз осындай қарыздарға жүгінеміз, парламент оны
не теді. Оған... Мәселені реттеу керек дейсіз ғой, тезірек назарға алып. Мәселені реттеу. Сондықтан енді осы президент тапсырма берді ғой, концепциясын әзірлеу керек. Жақсы, байланысқа шыққаныңыз үшін көптен көп рахмет, ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазақстан мен ақш арасындағы тауар айналымы күрт төмендеді. Мұндай мәліметті сауда және интеграция министрі жасап отыр. Келтірген статистикаға сай, екі ел арасындағы айналым бірден 24,9% азайған. 2020 жылы 1,7 миллиард долларға дейін төмендесе, биыл бұл көрсеткіш айтарлықтай өскен жоқ. Соңғы 5 айда тауар айналымы 0,2% өсіп, небәрі 750 миллион долларды құрады. Ведомство бұл өз кезегінде алдыңғы жылмен салыстырғанда 2,2 миллиард долларға төмендейді. Өзгеде маңызды ақпараттар, еліміздің денсаулық сақтау министрлігі Pfizer компаниясымен алдын ала келісім жасады. Бұл жұмыстар наурыз айында басталған. Содан бері келіссөздер жүргізіліп, үкіметтік деңгейде кеңес өткізілді. Нәтижесінде Pfizer компаниясы осы жылдың 4-9-санында жеткізілетіні мәлім болды. Американың алпауыт компаниясы аталған екпенің 2 миллион дозасын мамыр айында әкелуі тиіс еді. Алайда жоспар орындалмады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өткен сенбіде үкіметтің кеңейтілген кеңесінде жүйесіз жұмысқа жауапты органдарды сынап, келіссөздерді жандандыру тапсырған. Айта кету керек, күні кеше елімізде 5-ші вакцина қолдануға мақұлданды. Ол ресейлік Sputnik Light. Уақытша тіркеу мерзімі 8 айға берілді. Бүгінде коронавирусқа қарсы екпенің 2 дозасында алған қазақстандықтардың саны 2 миллион 597 мыңнан асты. Бұл уақытта елімізде жұқпалы инфекция өршіп барады. Бір тәулікте коронавирус жұқтырғандардың саны 5600-ден асып түсті. Өкінішке қарай күн сайын антирекорд тіркелуде. Бейсенбіде ел аумағында 48 адам коронавирустан, тағы 6 адам пневмониядан көз жұмған. Ал аймақтар бойынша Астана көш басында. Елордада бір күнде 1500-ден астам адам індеттің құрығына іліккен. Оны өкшелеп 900-ге жуық науқаспен Алматы тұр. Үштікті Қарағанды түйіндейді. Өңірдегі эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасында Қазақстанда 3 қала мен 10 облыс қызыл аймақта. Індет Қазақстанда ғана емес, оңтүстік шығыс Азияда да өршіп барады. Халық саны ақштан 2 есе көп аймақта, коронавирус құрбандарының саны осы аптада 41%-ға көбейді. Салдарынан жетекші мемлекеттердегі экономикалық өсім азайып барады. Толығырақ келесі бейне материалда. Блумберг ақпаратына сүйенсек, оңтүстік шығыс Азияда ауырып жатқандар саны 500 000-нан асып кетті. 7 күннің ішінде COVID құрбандарының қатары 39%-ға көбейген. Мамандар бұл басы уақыт өткен сайын өлім-жітім көбейеді деп отыр. Себебі вакцина салдырғандар қатары аз, олар жалпы халықтың 9%-на тең. Салыстыру үшін айтатын болсақ, батыс Еуропа мен солтүстік Америкадағы елдің жартысынан көбі екпе алып үлгерген. Вакцинациялау бойынша Африка мен Орталық Азиядағы жағдай өте қиын. Оңтүстік шығыс Азияда Сингапур бұрден басқа мемлекеттердегі ахуал нашар. Тек осы ел ғана екпе салуды жеделдетіп шекараларын ашпай отыр. Індет ушыққан соң аталған аймақтағы қор индекстері құлдырады. Акциялар жаппай сатылып жатыр. Үкімет бюджет тапшылығын азайтып әлек. Валюта құнсызданды. Орталық банктер не істерін білмей дағдырап отыр. Қалыптасқан жағдайға қатысты баға берген сарапшылар алдағы уақытта шектеу күшейсе экономикалық өсім кемейді. Индонезия, Таиланд, Филиппин сияқты елдер көп шығынға ұшырайды дейді. Пандемияға дейін оңтүстік шығыс Азия Азиядағы аталған мемлекеттердің өсімі әлем бойынша Германиядан кейінгі орында болған. Маңғыстау облысында коронавирус жұқтырғандар саны күрт өсті. Ауруханаларда орын жетіспейді. Дәрігерлердің айтуынша, COVID белгілерімен бұрын жасы 60-70-тен асқандар тіркелетін. Ал қазіргі жағдай мүлдем басқа. Бізбен аймақтағы әріптесім Жазира Әбіл байланысқа шықты. Жазира, вируспен күресу үшін аймақта қандай шаралар қолға алынады? Жазира. Қайырлы күн, студия. Маңғыстау облысында коронавируспен ауырғандарға орын тапшы. Инфекциялық модульдік аурухана науқастарға лық толы. Ал дәрігерлердің жұмысына жүктеме артты. Алдағы бір айда облысқа вируспен күресуге 100-ге жуық дәрігер жан жақтан шақырылады. Өйткені соңғы тәуліктің өзінде 200-ден астам адам науқастанып, 4-еуі көз жұмды. Күніне 200-де адам положительный ПЦР тестіміз сол анықталып тұр. Бүгінгі таңда бізде больницаларда, ауруханаларда 450 адам жатыр. 1500-і үйде. Былтыр біз өлім жітімді бізді зерттедік. 70-ден жоғары
сондай адамдар болса, қазір біз байқап отырмыз, что елуге дейінгі адамдарда біз байқап отырмыз. Ақтаудағы инфекциялық ауруханаға сыймаған науқастарды туберкулез диспансеріне жатқызып жатыр. Бүгіннен бастап, әр ауданнан резервтегі стационарларды іске қосу басталады. Студия, мендегі ақпарат әзірге осындай. Рахмет. Хабарымыз жалғастырамыз. Еліміздегі жастардың басым бөлігі вакциналғысы келмейді. Олар бедеу боламыз, не жүктілікке кері әсер етеді деп қауіптенеді. Бұл жайт әсіресе қоғамдық орындардың жұмысына кесірін тигізеді. Осылай деп өкпе назын білдірген мейрамхана иелерінің мәселесін Қостанай облысындағы тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы тарқатады. Валерия Габидулина тұрмыс құрып енді сәби сүйуді жоспарлап жүр. Коронавирусқа қарсы екпеден қауіптенеді. Жүкті болған жағдайда балаға кері әсері тиеме деген уайымы басым. Сейчас стал вопрос вакцинации. Бүгінде коронавирустан вакцина алу қажет пе деп бас қатырып жүрміз. Әрине екпе алуға қарсылығымыз жоқ. Алайда ешкім оның пайдасы не зияны туралы нақты жауап бермейді. Әркім әртүрлі пікір айтады. Бір жақта айт, келесі біреуді аттайды, сондықтан әлі екі ойдамыз. Бас санитарлың қаулысына орай 10-шы тамызға дейін қоғамдық тамақтандыру орындарының қызметкерлері міндетті түрде вакцина салдыруы тиіс. Оны естіген мейрамхана иелерінен маза қашқан. Себебі даяшы тағы да басқа жас қызметкерлері вакцина алудан қауіптенеді. Как донести молодежи? Вот очень много вопросов. Жастарға қалай айтып жеткізуге болады? Олардың көкейінде сұрақ көп, қорқынышы басым. Жүктілікті жоспарлап жүргендері бар. Кейін кері әсер етеді. Бедеу болып қаламыз ба деп уайымдайды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы болса, мұндай пессимистік көзқарастағы жастармен кездесуге әзірміз дейді. Медицина қызметкерлерін жібереміз. Олар санитарлық ағартушылық жұмыстарын жүргізеді. Ауыл шаруашылық және кәсіпкерлік секілді мемлекеттік басқармаларға да ақпарат жұмыстарын жүргізуге мамандар жібердік. Қостанай қаласы әкімі Қайрат Ахметовтың айтуынша, облыс орталығында 261 мың тұрғын бар. Соның 60-70% коронавирустан вакцина алуға міндетті. Алайда есептей келгенде бұл статистика орындалмай қалуы мүмкін. Қала халқының жартысына жуығы 18 жасқа дейінгі балалар мен зейнеткерлер, жүкті және бала емізіп жүрген әйелдер екен. Сондықтан белсенді тұрғындардың барлығы дерлік екпе салдыртуы тиіс, дейді әкім. Осыған орай емханалар да вакцина алудан босататын анықтама қағазын беруді қысқартқан. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес телеарнасы, Қостанайдан. Ал алматылық вакцинаға қарсы бір топ адам қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшинмен кездесті. Олар шенеуніктің жұмыс орнына барып, еріксіз екпеге қарсы екендіктерін жеткізді. Бекшин болса, вирустың барына сенбесеңдер, өліммен арпалысып жатқандарды көріңдер деді. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Арнат Дүйсен тікелей эфирге шығып баяндап бермек. Арнат, қайырлы күн. Екпеге қарсы жұрт жансақтау бөліміне кірді ме? Қайырлы күн, Алия. Ковидпен ауырғандарды емдейтін аурухананың қызыл аймағына кіруге барлығының дәті бармады. Ол жайында сәл кейінірек. Алла Бекшин болса, қонақтарды күтпегені анық. Өткен жылдың сәуегейі атанған шенеуні кез келген дискуссияға дайын екенін көрсетті. Тіпті далада тұрыптақ біраз ақпарат беруге тырысты. Алайда оған құлақ асқандар болмады. Вакцинаға қарсы топ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Рокфеллер, Ротшильд және Билл Гейтске тиесілі деп сөздерін дәлелдеуге тырысты. Құр сөзбен райларынан қайтар алмаған Бекшин жиналғандарды жансақтау бөліміне барып, өліммен күресіп жатқандарды өз көздерімен көруге кеңес берді. Да, мы возьмем у них письменное согласие, что они идут. Біз оларды қауіпті аймаққа апарарда алдын ала жазбаша түрде келісімін аламыз. Онда олар өлім аузында жатқандарды, тынысы тарылып жатқандарды және күндемей, түндемей адам өмірі үшін арпалысып жатқан қажыған дәрігерлерді көрсін. Мүмкін содан кейін ой пікірлері өзгерер. Алайда қаланың бас санитары дәрігері мұндай шарт қояды деп күтпедім екен, әйтеуір көпшілігі бас тартты. Independent KZ ақпаратынша, екпеге наразылық білдіргендердің тек 5-еуі ғана қауіпті аймаққа кіруге келісім берген. Айта кету керек, бүгінде Алматы бойынша 2292 адам ем қабылдап жатса, оның ішінде 181-і балалар. Ал жансақтау бөлімінде 132 алматылық жатыр. Сонымен қатар, бүгінгі дейін қала бойынша 635340 адам екпе алған екен. Мендегі бар ақпарат осы, Әлия, эфир тізгіні өзіңізде. Рахмет, Арнат.
Вирус өршіп кеткендіктен мегаполистерде шектеу күшейтіліп жатыр. Алматының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин жаңа қаулыға қол қойды. Шілденің 20-сы мен 22-сі аралығында той-томалақ түрлі мерекелік шаралары бір сөзбен айтқанда адамдардың көптеп жиналуына шектеу қойылады. Сондай-ақ шілденің 19-22-сі аралығында қалада мал сою цехтары мен базарлардың жұмыс істеуіне тыйым салынды. Тірі мал мен етті автокөліктерде және жеке үйлерде сатуға болмайды. 16-22 шілде аралығында Алматыға кіреберісте бекеттер орнатылады. Келесі аптадан бастап Біріккен Араб Әмірліктері коменданттық сағат жариялайды. Екі тәулік бұрын ПТР немесе кіреберісте жергілікті экспресс-тест тапсырғандарға елге өте алады. ПТР тапсырғандардан 9 күннен кейін экспресс-тестпен өткендерден 3 тәуліктен соң тағы анализ алынады. Бұл елде түнгі 12-ден таңғы 5-ке дейін коменданттық сағат жарияланады. Осы уақытта халықтың жүріп тұруына тыйым салынған, себебі қоғамдық орындарда дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Тамыздың 20-сынан бастап сауда орындары, мейрамхана, демалыс және ойын сауық орындарына тек екпе алғандар кіре алады. Жасы 15-ке толмағандар мен денсаулығында кінәраты барлар тиісті құжатты көрсетіп, арнайы тест тапсырса ғана көпшілік жиналатын жерлерге өтеді. Бүгінде әмірліктегі халықтың 85% вакцинаның бір дозасын алған. Украиндер мемлекеттік тіл мәртебесін көтеріп жатыр. Енді бұл жақтағы барлық шаралар украин тілінде өтеді. Бүгіннен бастап мемлекеттік тіл туралы заңға енгізілген нормалар күшіне енді. Құжатқа сәйкес кино өндірісі жаппай украин тіліне көшеді. Телеарналарда шетелдік фильмдер аудармасымен қоса жүреді. Заңды бұзғандар айыппұл төлейді. Президенттен бастап прокурор, судья, құқық қорғау органында қызмет атқаратындар, білім беру саласын басқаратындардың барлығы және украин азаматтығын иеленгісі келетіндер тілді білу деңгейін анықтайтын емтихан тапсырады. Ұлттық комиссия тест алады, жазбаша тапсырма береді және сұхбат ұйымдастырады. Сынақтан сүрінбегендерге сертификат беріледі. Оның жарамдылық мерзімі шексіз. Кейін басқа салаларда жұмыс істейтіндерде тілдік білімін растайтын құжат иеленуі тиіс. Ауыл әкімдерін сайлауға кандидаттарды тіркеу аяқталды. Республика бойынша 2582 адам әкімнің креслосына отыруға үмітті. Саяси додаға еліміздің барлық 6 партиясы үміткер ұсынған. Жалпы билікке келгісі келгендердің 61%-дан астамы өзін өзі ұсынғандар. 25 шілдеде еліміз бойынша 730 елді мекеннің әкімі тікелей сайлау арқылы анықталады. Ел тарихында әкімдер сайлауы алғаш рет 14 өңірде бірдей өткелі отыр. Бұл жолғы сайлауда әкімін анықтайтын елді мекендер саны бойынша Ақмола облысы көш басында. Онда бір күнде 95 ауыл мен ауылдық округтің аудандық маңызы бар қала мен кенттің әкімі сайланады. Алғашқы үштікті Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстары түйіндейді. Қызмет барысында қаза тапқан атбасарлық полицейдің жақындары әділдік іздейді. Марқұмның әйелі мен әкесі Елордаға арнайы келді. Қайғыдан қан жұтқан олар тергеудің бір жақты жүріп жатқанын айтып, президент пен ішкі істер министрінен көмек сұрайды. Мәселені тілшіміз тарқатып айтсын. Суретте жымиып тұрған учаскелік инспектор Мәди Қадыровтың өмірі 8 ай бұрын кенеттен үзілді. Шақырту бойынша Атбасардан Бастау ауылына бара жатқан полицей жүк көлігімен соқтығысып, тіл тартпай кеткен. Тергеушілер болса апатқа марқұмның өзі кінәлі деп іс қозғаған. Тек Қадыровтың ет жақындары мұнымен келіспейді. Сараптаманың олқы тұстары көп, ал жүк көлігінің жүргізушісі куәгер ретінде танылғаны ақылға сыймайды дейді. Жүк көлігінде болған 8 тонна товарды сен рахмет айт, мойнына салық қоймағанына, осылай іс жабылғанына сен қуан деп айтты маған. Көрмеген қорлығым жоқ осы. Қара жамылған туысқандары марқұм сақшыға көлікті мас күйді тізгіндеді деп жала жабылғанын айтады. Алайда сот медициналық сараптама Мәди Қадыровтың қанында алкогольдің болмағанын растаған. Олар тергеуші шығарған даулы қорытындының артында жемқорлық жатырма деп күдіктенеді. Менің ойымша тергеу дұрыс жатқан жоқ. Тергеу тасиетті жақтап тұр. Неліктен жақтап тұр? Неліктен енді ойлаймын, бұл жерде енді ішін айтқанда ортада ақша жүрген шығар. Өйткені оны таңартпай сағат әбетке дейін босатып берді.
Инспектормен соқтығысқан ауыр жүк көлігінің иесі апаттан кейін жүргізуші куәлігінен де айырылмапты. Тергеу аяқталмай жатып машина айып тұрағынан шығарылған. Марқұмның жары істің бұлай бұрмалануы қаза болған күйеуіне бұрыннан өшігіп жүргендердің әрекеті дейді. Рудың бастығы мен жолдасым шақырып алып айтады, басқа районға ауысқың келмесе, жұмыстан шыққың келмесе, биыл бір жылқы маған әкеп бересін ұғымдыққа дейді. Содан жолдасым не істерін білмей, КМФ банктан барып 600 мың кредит алады. Сол күні қалтасында 600 мың ақша болған. Ал Ақмола облыстық полиция департаментінің позициясы басқа. Олар Мәди Қадыровтың қызмет барысында мерт болғанын жоққа шығарды. Атбасар ауданының полиция бөлімінің учаскелік полиция инспекторы, полиция капитаны Қадыров жеке автокөлігін басқарған. Қызметтік тергеу нәтижелері бойынша Қадыровтың өлімі қызметтік міндеттерін атқарумен байланысты емес, қызметтен тыс уақытта болғаны анықталды. Қандай да бір шақыру туралы мәліметтер расталмады. Құдай қосқан қосағынан айырылып, үйсіз-күйсіз үш баламен күйеуінің қарыздарын арқалап қалған келіншектің өңірлік департаменттен көңілі қалған. Істің аққарасын ажыратуға ішкі істер министрлігі араласса дейді. Қайыр болмаса, президенттен көмек сұрамақ. Саят Ермек, Атамекен Бизнес. Әсел Айтпаеваны зорлады деген күдікті өлімнің себебі белгілі болды. Дәрігерлер Грузия азаматы Бейсек Тардуаның жүрегі тоқтап қалғанын мәлімдеді. Әуелі күдіктінің басы ауырып, есіне таңған, сөйлеу қабілеті бұзылып, қан қысымы да көтерілген. Клиникада өткізілген мидың компьютерлік томографиясы және невропатологтың консультациясының нәтижелері бойынша оған церебралды инфаркт деген диагноз қойылды. Ота жасалып, үнемі ақ халаттылардың бақылауында болса да, Тардуаның жүрегі тоқтап қалған. Марқұм Тбилисиде 26 жастағы Әсел Айтпаеваны өзін-өзін өлтіруге итермелеп зорлады деген күдікке ілінген болатын. Оған 8 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік.